Kiwi.com ең үздік қосымшасы сенің смартфон, планшет немесе смарт теледидарыңда. Меня все ищут, растворюсь в закате. Премиум жазылу бар жоғы 2200 теңге. Спорт әлеміндегі қызықтар, көңіл көтеру, фильмдер мен сериалдар. Сондай ақ UFC TV қазақстандық жауынгерлердің өнер көрсетуі 24/7 форматында. Үздік контенттерді көру үшін бір жазылым үш құрылғыға. Бұдан үздік қосымша бола қоймас. Юрий, сен шу? Барлық сілтемелер төменде көрсетілген. Ассалаумағалейкім. Жәнібек пен Андрада кездесуінің өтуі үнді сериалына ұқсап бара жатқанын кеше айтып өткен болатынмын. Бүгін жаңа сериалда жаңа персонаж пайда болды. Ол енді Андраданың әкесі Пол Андрада болып отыр. Ол да Жәнібекті анау айтатындай қауіпті қарсылас емес екенін жариялады. Бұл азамат қазақ стилін американдық мансабындағы ең қауіпті қарсылас деп атаған бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін қатты сынға алды. Бу-будың Әлімханұлға қатысты кездесуі туралы ма? Промоутерлік сауданы 7 күнге кейінге шегерді. Бұл процеске қатыстымын деп айта алмаймын. Бізге тек аукцион мерзімі ғана айтылды. Минималды тігісті білеміз. Егер біз екінші орта салмаққа секретін болсақ, мына сатылған журналистер бізді Жәнібектен қашты деп жарыса жазайын деп отыр. Оларға айтарым, сендер шынымен осылай деп отырсыңдар ма? Олардың бәрі Жәнібектің Деметрий үшін үлкен мәселе болатынын хабарлап отыр. Бокстан мүлде хабарлары жоқ секілді. Олар жай ғана өз жұмыстарынан айырылғысы келмейді. Шындықты жазатын жігіттер де аз қалыпты. Олардың қатарында Дэн Рафаэль мен тағы 2-3 жігітті қоса аламын дейді ол The Boxing Source басылымына берген сұхбатында. Я байқап отырғандарыңыздай, дәл қазір Андрада мен Хирнның ғана түн ұйқысы бұзылмапты. Боксшының жанұясы түгелмен дерлік бұл істе алаңдаушылық танытатындай. Осыны сырттан қарап отырған бізге қызық әрине. Бірақ Андрада тарапынан мысық қазық болып тұрған дүние тышқанға өлім секілді көрінетін секілді. Айтпақшы, сауда 20 қаңтар, яғни бүгінге белгіленген еді ғой. Бірақ қазір Америкада түн, бізде кеш қарайғанда оларда 20 қаңтардың таңы атады. Демек, бар ақпарат ертең белгілі болады. Жан Касабуцкийдің жаңа қарсыласы анықталып отыр. Қазақстандық ауыр салмақтағы боксшымыз бір сәтке тоқталмауда. Ол реті келсе, ай сайын рингке шығудан да кетер емес секілді. Енді ол 19 ақпан күні Германияның Гамбург қаласында 40 жасар тәжірибелі француз Жуан Дюопаман кездесетін болды. Бұл кездесуде WBC International белбеуі тігіледі. Кездесу форматы 10 раунд. Соңғы рет Жан өткен жылдың қараша айында рингке шыққан болатын. Ол кезде қостанайлық доминикандық жеңілмеген алып Алексис Гарсияны нокаутпен жеңді. Сол жерде WBC International Silver белбеуін ұтып алғанда. Диопада сол қарашада кездесу өткізді. Люксембургте ол техникалық нокаутпен 2-ші раундта венгер Андраш Чоморды жеңе білді. Жуан өз мансабында талай топтармен шыққан. Оның қарсыластарының арасында Тони Йока, Александр Поветкин, Джарел Миллер, Роберт Хеленюс, Дионтай Уайлдер және Мануэль Чарлар бар. Сондықтан оны менсінбеушілік болмауы керек. Мықтылармен ысылып шыққан ол бүгіндері әлі де сол болашақ әлем чемпиондарын сынақтан өткізумен айналысып келеді. Жоғарыда аталған боксшылар секілді жанда бұл боксшыдан өтіп ары қарай әлемге танылып жатса, әрине құба-құп. Бір кездері Геннадий Головкин тәжірибе жинаған Универсум промоутерлік компаниясы биыл жанда чемпиондық бәсекелерге жақындатамыз деп отыр. Олар осылы Касабуцкий, әлем чемпионы Тайсон Фьюримен де жолығуы мүмкін деген ақпарат таратқан болатын. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.